Армысыздар, жес орнасында қортынды жаңалықтар, студияда Мадина Берқызы, сурдо дармада Айгөл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Денсаулық саласында түйткілді мәселелер көп. Алға қойылған мақсат міндеттерді ауқымды. Басқарма басшысы жыл басынан бері атқарылған жұмыстарға есеп берді. Шулы әңгіме ашық әңгімеге ұласты. Талдықорғанда көп балалы аналардың баспана алуға қатысты мәселесі арнайы комиссия отырысында қаралды. Ауыл азаматы мен ажарлы. Көксу ауданында жергілікті кәсіпкер туған ауылының үш бірдей көшесіне жарық шамдарын орнатып берді. 2016-2019 жылдарға арналған денсаулық бағдарламасы аясында еліміздегі өмір сүру ұзақтығын ұлғайту және медициналық қызмет сапасын жақсарту көзделген. Осы мақсатқа жету үшін облыс көлемінде қандай жұмыстар атқарылды? Биылғы 9 айда не істелінді? Нұр Отан партиясы Алматы облыстық филиалында денсаулық сақтау басқармасы басшысының есебі тыңдалды. Тақырыпты тілші тарқатсын. Алматы облысының денсаулық сақтау саласындағы басты мәселенің бірі кадр тапшылығы. Қазірдің өзінде облыстағы ауруханаларға неонатолог, реаниматолог және акушер сынды 170 жоғары білімді дәрігер қажет. Маман жетіспеушілігінен жалпы бөлімдегі дәрігерлердің жүктемесі азаймай отыр. Жалпы бөлімдегі бір дәрігердің жүктемесі 1700 адамнан болу керек, ал бізде бұл көрсеткіш 1900-ден асып отыр. Бұл мәселені учаскелер санын арттыру және дәрігерлерді қайта даярлау курсынан өткізу арқылы шешіп жатырмыз. Жыл соңына дейін жоспарды орындаймыз деп отырмын. Жас мамандар облыс орталығына келгенмен аудандарға немесе шалғайдағы ауылдарға бара бермейді. Ғалиасқар Сарыбаев Ақсу, Кербұлақ, Қарасай мен Еңбекшіқазақ ауданындағы жағдайдың күрделі екенін алға тартты. Оқу орындарымен кім жұмыс жасап жатыр? Кімді шақырып жатырмыз? Мінезі отырған аудан қала әкімдері қайсы жұмыс жасап жатыр? Қамтамасыз ету үшін, жағдайларын жасап жатыр. Кім қай жермен барып сөйлесті? Ең бірінші кадр мәселе. Кадр жайынан мысалы деген барлық жерге барып жүрміз. Әзірге неге ярмаркада. Енді басқа облыстар айтады, келсеңдер біз сендерге 2 миллион береміз, сендерге үй береміз басқа. Мен бергенде не бересің дейді. Мен айтамын, ағатай, может мен квартплатымды ғана беретін шығармын деп. Енді Ахан Жылқышыбайұлы отырып, осы мәселе жайында мен кімге Амандық Ғабасұлына кіріп, бізге мынау Талдықорғанға квартира мәселесін бөліп берсе, содан кейін барып әзір мысалы мына ангиограф дейміз да, нейроинсультқа бізге ангиограф керек. Ол дегеніміз бәленбай миллион тұрады әзірге. Соған көмектесу үшін компьютерін томограф десентный медицина саласында әзірге біздің базамыз төмен. Өзекті мәселені шешудің бірден бір жолы жас мамандарға жағдай жасау, яғни баспанамен қамту. Бұл істе қолда бар мүмкіндіктерді толық пайдалану керек, деді облыс әкімінің орынбасары Ахан Әбдуәлиев. Биыл жылдың басынан бастап аудандар әкімдеріңізбенен жақсылап келісіңіздер, жер бөліңіздер, облыс әкімі Амандық Ғабасұлы қолдайын деп отырмын. Кәдімгі үй салу мәселелеріне қарауымыз керек. Сосын осы жерде жаңағы жатақхана қызметтік үй жасау мәселесін қолдайын деп отырмын. Партиялық тыңдалымда қатерлі ісік ауруының алдын алу мәселесіне сөз болды. Биылғы 10 айда 908 адам осы дерттен көз жұмған. Сонымен қатар ана мен бала денсаулығына да басты назар аударылды. Әсіресе шалғай аймақ тұрғындарын жіті бақылау керектігі айтылды. Өйткені партияның қоғамдық қабылдауына көбіне ауыл тұрғындары кеп шағымданады екен. 21 қоғамдық қабылдау бөлімдерін өткізсек, сол жерге жыл басынан бізге медицина саласы бойынша 310 арыз түсті. 310 арыздың бәрі толығымен медицина саласының қызметкерлерінің жұмысын қанағаттандырылсық деп бағалады. Яғни бәрі қанағаттанбай осы жерге келді. Медициналық қызмет сапасын жақсартуға міндетті әлеуметтік сақтандыру жобасы сеп болмақ. Осыған дейін облыстағы 400 мыңнан аса адамнан 5 миллиард теңге қорға аударылған. Жұмысшы топтан жарна түсіп жатқанымен қарапайым халықтың басым бөлігі жаңа жобаның тиімділігін егжей-тегжейлі түсінбепті. 85%-дан аса біздегілер ауылдық деңгейде. Сондықтан олардың хабар жеткенін өткізілген әлеуметтік сұраулар бойынша 35% ғана толық білетін болғандықтан, қалғандар 65% біреу түсінген, есіткен, но мағынасын түсінбейді қандай болатын. Сол бойынша әкімшілікпенен жоспар құрып біздер бірігіп Нұр Отан партиясының көмегіменен облыста қосымша түсіндіру жұмыстарын жалғасып жатыр. Талқыға түскен тағы бір тақырып дәрі-дәрмектің бағасы болды. Биыл өңіріміздегі емдік препараттар 16% қымбаттаған.
Осыған орай мамандар бағаны реттеуге бағытталған заң жобасы жасалып жатқанын жеткізді. Заң жобасы парламенттің екінші оқылымына ұсынылып отыр. Жыл соңына дейін оны қабылдайды деген ойдамыз. Сонда дәрі бағасы республика бойынша жіті қадағалатын болады. Тауар құнын мемлекеттік мекемелермен қатар арнайы мобильді қосымша арқылы тұрғындарда бақылайтын болады. Денсаулық бағдарламасы бойынша медициналық қызмет сапасын бағалайтын 21 индикатор бар. Алматы облысы соның 19 бойынша жақсы көрсеткішке ие. Басқосуда мамандар атқарылған шаруалармен қол жеткізілген жетістіктерге де тоқталды. Жүйелі жұмыс нәтижесінде биыл жазатайым жарақат алу, түбіркілез жұқтыру және ана өлім азайған. Шыңғыс Қалден, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Естеріңізде болса, таяу уақытта талдықорғандық бірнеше көппалалана баспана мәселелері бойынша дауласып, қала әкіміне біраз өтініш шағымдарын айтқан еді. Дастан Шалтабаев аналар мәселесіне орай кеше арнайы комиссия отырысын өткізді. Оған әкімдік, прокуратура, ішкі істер, мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі, қоғамдық бірлестіктер және бақ өкілдері шақырылды. Жиында билікке өкпе наразылығы өтініші бар әр ананың жайы жеке дара талқыланды. Аналардың бұл басылмапты. Келе комиссия отырысынан Айша Бибі қоғамдық бірлестігінің басшысы шығып кетуін талап етті. Өзара реніштері бар мыс. Жалпы жеті ана, баласаны тұрмыстық жағдайы, наразы мәселесі жеті түрлі. Бүйімтай салмақтысы Мадина Тауырбаева. Мемлекет 2013 жылы берген екі бөлмелі үйі тарлық етуде. Бес жылда тағы да үш бала туыпты. 12 балаға лайықты кең үй керек. 2013 жылы бұл кісіге үй берілген. Екі бөлмелі үй бұл кісі сол кезде алған, бірақ кейіннен маған екі бөлмелі бердіңдер деп бізді сотқа берген. Верховный соттың несі бойынша бұл кісі 150 квадраттық бізге үй бересіңдер деп шешім шығарылған болатын. Ол бірақ шешімге біз онда үй болмағандықтан біз бұл кісіге бірнеше рет жаңағындай өзімізде бар пәтерді предлагать еттік. Ол үйлерден бұл кісі отказ берді. Мадинаға әкімдік екі үй сұныпты. Орталықтағы жер үйді шағын деп қаламапты. АКЛ жақтағы көп қабатты үйдегі пәтер 90 шаршы метр. Оны алыс сынып отыр. Сіздер сынып отырған үйлеріңіз вдоль трассы Талдықорған Алматы деген. Ол жерде не мектеп жоқ, не дым жоқ ол жерде. Сіз өздеріңіз барсаңыз тұрасыздар ма сол жақта? Титтей битте кішкентай балалармен. Бізде бүгінгі мемлекеттік бағдарламалармен салынатын үйдің ең үлкен үйдің қадары 3 бөлмелі 90 квадрат. Енді сіздер білесіздер, ондай көп балалы отбасы мен ғана емес, ондай көп балалы отбасылар бар. Енді сондай ұсыныс неғып тастамайсыздар жоғары, қалай шешіледі осындай вопростар деп. Негізгі бас жоспар бойынша, бас жоспар бойынша. Біз қала сол юго-запад учаскесі, жастар микроауданы мен шынаған ынтымақ микроауданына өсіп кетіп баратамыз. Ол жерде бізде негізі өткенде сіздер мен жеке қабылдауымда болғанда мен сізге айтқанмын. Ол жерде мектептің жері бар. Бізде проект сметалық жобасы да бар оның. Ең қасында жаңағы аурухана салуға өзгерде жеріміздің резерві бар. Қысқасы Мадинаның мәселесі әзірге ашық. Сот шешіміне сәйкес 150 шаршы метрлі үй қала қорында жоқ. Бардан бас тартты. Ал сот талабы заң аясында 17 қазанда тоқтап қалыпты. Менің жағдайым былай. Мен үш адамның орнын алып тұрмын. Үш ананың орнын. Бір, екі, үш. 537. 545, 550. И бәрімен менде очередь бар. Көп балалы ана ретінде тағы тұрмын. Жалғыз басты ана ретінде тағы тұрмын. Оны мен жерден қазбаған жоқ. Оны мына кісілердің берген құжаты. Міне. Динара Мәстекованың сауалы тікелей түкішке, яғни ЖКХ-ға. Үй кезегіне 2010 жылы тұрыпты. Реттік санындағы ретсіздікке наразы. Түсінгенімізше сауалын бұрында жолдаған, жауабында алған. Сіздің неңіз өзгерген жоқ. Нешінші болып тұрғаныңыз, оны сіз өзіңіз білесіз. Сіздікі өзгерді, многодетнінің орнына ол жерге қателесіп, неполный семья деп жазып қойған. Ол бойынша ВГРУ-да алдық, ол бойынша тексерісте жүрді. Ал сіздің қазіргі кезегіңіз 428, сіздің кезегіңіз ешқайда өзгерген жоқ, ешқайда артқа жылжып кеткен жоқ. Сіздің кезегіңіз тек алдыға ғана жылжып жатыр. Ол бойынша сіз өткенде де кіргесіз, госслужбада тексерген 70 адамға 50 адамға қысқарды деп, оның өзіңіз жауабын алғансыз.
Комиссияның аты комиссия. Құжат дайындау барысында біраз түсініксіз жайттерде анықталыпты. Мәселен, әкімдік заңгері Анар Батқолдинова Динара Мастекованың тұрғын үй кезегіне тұруға құқы барына күмәнді. Кезекке тұрған сәт қарсаңында көп балалы анаға тиесілі жылжымайтын мүлікте көп болып шығыпты. Кезекке қояр сәтінде сіз баспанаға мұқтаж санатында болмағансыз. Кешіріңіз, бұл ресми анықтама. 2015-2011 жылдар аралығында сізде сатылған 4 пәтер бір жер үй тіркелген. Әрі шығыс шағын ауданында неге екені бір өзіңізде ғана қатар жатқан 3 бірдей жер учаскесі болыпты. Екеуі сыйланған, біреуі сатылған. 238, 237, 239. Данные участки были, значит, два участка были переданы по договору Дарине, один был передан по договору купли-продажи. Как вы меня поставили? Я не являюсь на учет с такими вот данными. Я вот сейчас просто вот так быстренько пролистала документы. Вами была предоставлена справка не по Республике Казахстан, а вообще непонятно, почему по Акмолинской области. Алайнагүл 8 баланың анасы, бір қызы мүгедек. Өзгелермен салыстырғанда басында не үйі, не жері жоқ. Сәуле Рысқұлова екеуде кезектегі ретсіздікке ренішті. Әрі Айнагүл тым ұзақ тосқанына қапалы. Қызым туылғанда, мен вот помню, барбаймыз, бірге келеді ана қызым, мен содан бер тұрып. Ана қызы 15-ке келді. 15-ке келді міне. Кафежді қалашық деп отырмын, жастар ықшам ауданында. Сөйлерде осы жылы 155 кафежді құрылысын бастаймыз. Ол құрылысты, ол кафежді бүйдер, бізде 155 кафеж болады. Осы көп балалы аналарға беруге болады деді. Оны біз арендалық үйлер ретінде жасай аламыз. Бір бағдарламасы. Екінші бағдарламасы кредиттік. Кредиттік үйлерге бұл кісілерді керек жоқ. Бұл кісілерге арендаға беруге болады. Очереди келеді, біз береміз. Мен соны айтқам. Бұл кісілер оны естіген. Заң шеңберінде енді оны бар ғой, бұл кісі енді 129 тұр, бұл кісінің алдында 128 адам бар. Тұр осы сияқты, осы кісі сияқты ана, біздің Айнагүл сияқты ана. Енді ол 128 адамды мен оларға пәтер бермейінше, ол очередь жылжымайды. Қысқасы қызды-қыздымен жұмыс тобы 3 сағаттан аса отырды. Әр ана мұқият тыңдалды. 2014 жылы әкімдік Жанар Бейсенбаева мен Эльмира Смағұловаларға бір-бір, ал Айгүл Исаеваға 2 бөлме пәтер беріпті. Кеңірегіне жайлысына ауыстырғылары бар. Әрбірі өз себептерін жайып салды. Оларға жауап бір. Мемлекеттен бір мәрте тұрғын үй алғандарға қайта беруге рұқсат жоқ. Әрі қалада 16 мыңнан аса адам кезекте тұр. 986-сы көп балалы аналар. Ашулы әңгіме ашық әңгімеге ұласты. Жиналғандар тарапынан ашуда басуда айтылды. Тіпті Талдықорғанда жетімдер мен дәрігерлер үйі секілді көп балалы аналарға арналып жеке үй салынса деген ұсыныс та тасталды. Сол үкіметтің алдынан сондай проблема көтерейікші. Бір көп балалы ана, аналар үйдің Талдықорғанда салынса, ол бәрімізге де бір үлкен нұр үстіне нұр жауады. Оны басқа облыстарда қолдайды. Айтпақшы, аналардың алтында күміс алқалары өздерінде көрінеді. Ешқайда қалдырмапты. Көп бала алдымен Алланың сыйы, ал алқа жаратқан құрсағын құтайтқандарға ғана беріледі. Ал кеңеске келсек, әр ана әкім назарына алынды. Мүмкіндік туа қалса, көмек беруге әзір. Үй кезегіндегі келеңсіздіктерді тиісті орындар тексеріп жатыр. Артынша ресми жауабы берілетін болады. Осылайша қату басталған жиын тату аяқталғандай. Қазақта тағы мақал бар. Бір қозы дүниеге келсе, бір бұта артық шығады дейді. Сол сияқты мен енді жаңа айтып отырмын ғой, биылғы жылы біз қандай коттеждік қалашық жасаймыз. Ол арендалық үйлік коттедж қанша болады? 155 болады дедім. Одан кейін келесі жылы мынау мемлекеттік бағдарлама бойынша кредитный үй саламыз, арендалық үй саламыз. Сол бойынша жаңа очередьті жылдамдатамыз жұмысын. Дұрыс қой енді. Одан кейін жаңағы апаларымыздың берген ұсынысы бар. Ол ұсынысты жаңағы осы көп балалы аналарға осы заң шеңберінде қалай үй салсақ, оны біз қарастырып көрейік. Заң шеңберінде міне жаңа айтып отырмын ғой, мына прокуратура саласының өкілі бар, мемлекеттік қызмет істері агенттігінің өкілі бар. Солармен бәріміз ақылдасып отырып, оны қалай шешімін табуға болады, оның жолын да іздеп көрейік. Жақсы күндерде, жақсы сәттерде кездесейік. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Елбасының кеше жарық көрген «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласы өлкеміздегі зерттелмеген көптеген елді мекеннің тарихын жаңғыртуға
таптырмас мүмкіндік. Сондықтан дер кезінде қарекет ету керек дейді Жетісу газетінің тілшісі Қажет Аңдас. Мәселен, былтыр президенттің болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында еліміздегі киелі мекендерді анықтау жұмысы бастау алған еді. Соның арқасында Қазақстан ғылыми зерттеу орталығының өкілдері республикамыздағы тарихи өлкелерді анықтап, екі томдық кітап шығарды. Оған облысымыздан 41 нысан енді. Бұл жинаққа енгізілмеген тарихи орындар әлі де көп, дейді ол. Осы Жетісуда ең алғаш мыс өңделген. Бұның барлық айғақтары Талғар қаласында жатыр. Балқаштағы Қаракемер қаласында жатыр. Сонымен бірге Қойлықта жатыр. Ал сонымен бірге баған айтты, енді гүлмен өсім, гүлменен алма туралы айтатын болсақ, Жетісу негізінен алманың мекені саналады. Мысалы, Сарқан ауданындағы Сибирис алмасы. Бұл дүниедегі алмалардың ата мекені. Осы келі Қазақстан бойында облыста жүргізген жұмыстарда 500-ден астам тіркеуге түспеген қасиетті нысанның бар екендігі айқындалды. Төл тарихын білетін, бағалайтын, мақтан ететін халықтың болашағы зор болады. Өткенін мақтан тұтып, бүгінін нақты бағалай білу және болашаққа оң көзқарас таныту еліміздің табысты болуының кепілі. Ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев күні кеше ғана өзінің кезекті мақаласында осылай деген болатын. Президент тарихқа негізделген құжатты жариялап қана қоймай, келешекке негіз беретін бірнеше нақты тапсырмаларды көрсетті. Ұлы даланың жеті қырына тоқталып, алты жоба ұсынды. Елді мәдени және рухани дамуына бастаған бұл бастамаларды жетісулық тарихшыларда қуаттап отыр. Мақалада көрсетілген жеті бағытта жұмыс атқарсақ, мәңгілік ел болу бағытындағы межені еңсереміз. Ұрпақ санасын жаңғыртып, келешекке айқын бағдар жасайтын боламыз, деді тарихшылар. Кез келген адам өмірге келгеннен кейін екі нәрсені білу керек. Ол біріншісі ана сүтімен енетін бұл ана тіліміз, екіншісі бұл тарихымыз. Міне осы екеуін білмей, біздің болашағымыз бұлыңғыр болады. Осы тұрғыдан алатын болсақ, елбасының кешегі мақаласы үлкен маңызға ие. Осының барлығы біздің тарихымызға деген елбасының, мемлекетіміздің, үкіметіміздің бағыт-бағдары, назары деп білсек болады. Жаңа оқу жылында ОБТ-ның форматы өзгермейді. Әдеттегі түлектер тестті үш тілде де тапсыра алады. Ал шет тілін меңгергенін растайтын халықаралық сертификатқа ие болған оқушыларға жақсы жаңалық бар. Олар бейіндік пән бойынша тесттен босатылады. 2019 жылғы мектеп бітіруші түлектер ұлттық бірыңғай тестілеуді 4 рет тапсыруға мүмкіндік алады. Ол үшін қаңтар, наурыз, маусым мен тамыз айларында өтетін байқауға алдын ала өтініш берсе болғаны. Ескере кететіні, ондай жағдайда сіз тек құжатыңызды жоғары оқу орнының ақылы бөліміне тапсыра аласыз. Егер грант ұтып алғыңыз келсе, маусымдағы негізгі сынаққа қатысуға да болады. Мұның бәрі оқушының эмоционалдық тұрғыда шаршамау үшін жасалған жағдай, дейді білім және ғылым вице-министрі. Естеріңізге сала кетейік, 2018 жылы грант саны 69 мыңға жетті. Бір орынға 4 талапкер құжат тапсырған. Келер жылы бұл көрсеткіш көбеюі мүмкін. Биылғы жылдан бастап, егер ағылшын тілін тапсырам дегендер жаңағы профильді пәні ағылшын тілі болса, онда олар тек қана осы біздің ұлттық бірыңғай тестілеу орталық өткізетін тестін ғана тапсырып қана емес, егер халықаралық жаңағы IELTS, TOEFL сияқты сертификаттары болса, оның мерзімі жарамдылығы болса, онда әрине де сол сертификатты тапсырып, тиісті балын ала береді, онда біздің жаңағы ағылшын тілі бойынша пәні бойынша емтиханды тапсыру керек жоқ болады. Жыл басынан бері Іле ауданына 50 миллиард теңгеге жоқ инвестиция тартылған. Ал жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 60 миллиард теңгеге жетпек. Бұл туралы аудан әкімі Бағдат Қарасаев аймақ кәсіпкерлерімен кездесуінде айтты. Даму индустриалды логистикалық орталығында өткен Open Day кеңесінде бизнес өкілдерінің өзекті мәселелері тыңдалды. Әрі оңтайлы шешу жолдары қарастырылды. Сонымен қатар атқарушы билік тарапынан кәсіпкерлерге Боралдай және Береке өндірістік аймақтарынан жасалатын үкіметтік қолдаулар таныстырылды. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Облыстық кәсіпкерлер палатасы мен аудан әкімдігі мұрындық болған шараға 70-тен аса кәсіпкер қатысты. Тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған бұл алқалы кеңес B2B форматында өтті. Мұнда жауапты палата мен әкімдік өкілдері салық, жер кодексі, нормативтік құқықтық актілердегі өзгерістер туралы сөз қозғады. Сонымен қатар мемлекеттік және жекеменшік әріптестік механизмі мен салаға қажетті мамандарды дайындау бойынша кәсіпкерлермен ашық әңгіме өрбітті.
кәсіпкерлер өзіне қажетті бүкіл сұрақтарды осы жерге келіп, бүкіл сұрақтарына жауап алып, туғында отқан жаңағы мәселелерін талқылап, сонымен осы жерде бір жақтан, бір жаңағы терезе қағидаты бойынша бұл сұрақтарды шешу мақсатында осы Open Day деген атты акцияны ұйымдастырып отырмыз. Бұл енді акция қазіргі таңда облысымызда алғашқы рет ұйымдастырылып отыр, сондықтан да жалпы кәсіпкерлер атынан жалпы қонбаға беріліп отса, осындай жалпы шараларды облысымыздың бүкіл ауданы мен қалаларында жасайтын боламыз. Бүгінде әл ауданда 250-ден аса ірі өндіріс ошағы жұмыс істеп тұр. Ал шағын және орта бизнес бойынша 9,5 мыңға жуық кәсіпкерлік субъектілерінде 31 мыңнан аса адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Десе де кәсіпкерлер атқарушы үкімет тараптан қаржылық қолдау мен инфрақұрылым жағын толықтай қамтамасыз етулерін сұрады. Мұнымен қоса өңірде кейбір ірі өндіріс ошақтары электр қуатынан тапшылық көріп отырғандарын жеткізді. Біз электр тасымалдайтын мекемеге бардық, өтініш жаздық, оны қабылдамады. Мәселен, компаниялар 5-10 мегаваттаны алып алған, бірақ соны толық пайдаланбайды. 10% қолданып отыр. Соның салдарынан біздерге қуат көзі жетіспейді. Алда әл ауданындағы береке өндірістік аймағында 8 ірі өндірістік кешен салу жоспарланып отыр. Бүгінде инвесторлармен келісім жасалып, құжаттары толықтай рәсімделіп болған. Ал Боралдай өндірістік аймағында 14 бірдей ірі өндіріс ошағының құрылысы қызу жүріп жатыр. Мұнымен қоса елбасының 7-20-25 бағдарламасы да өз сәтімен жүзеге аса бастады. Бүгінгі күні бізде Қоян-Құста қазір 21 гектар үлкен компания жаңағы ұсыныс беріп, өз жерлерін сол 103 үй саламыз деген жаңа өтінішті беріп отыр, оның жобасын жасап отыр. Қазіргі өтеген ауылында 20 пәтерлі, Боралдай ауылда 38 пәтерлі, сонымен бірге тағы да жаңағы 2019 жылға дейін өтеген батырда тағы да 2-30 пәтерлі екі үйдің жаңағы жобасын айтып, салынған екі үй. Енді жаңағы мен айтып жатқан, ол ары қарай жоспарлап 19 жылда жаңағы тағы да жаңағы жобалар жасап, іске асатындай жобалар. Биыл еліктер өнеркәсіптік өнім өндіру көлемін 280 миллиард теңгеден асыруды көздеп отыр. Бұл көрсеткіш облыстағы жалпы өндірістік сала мөлшерінің 33% құрайды. Ал инвестиция көлемін өткен жылғыдан еселеп өсіріп, жыл соңына дейін 60 миллиард теңгеге жеткізу жоспарланып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Көксу ауданы Мәулімбай ауылындағы 3 бірдей көшеге жарық шамдар орнатылды. Ал бұған ауыл азаматы Қалибек Апыспаев демеушілік жасап, 9 миллион теңге қаржысын жұмсаған. Осылайша егіске мұрындық болып ауылдастарының алғысына бөленді. Көксудағы тұрмысы жайлы, қазаны майлы, тірлігіне еңбекті тірегеткен ауылдың бірі Мәулімбай ауылы. Ғасырға жуық уақыт теңсерген елді мекенде бүгінде 600-ден аса халық тұрады. Ауыл азаматымен ажарлы демекші, туған жердің гүлденуіне осында туып өскен Атымтай Жомарттар айтарлықтай үлес қосып келеді. Соның бірі Қалибек Алпысбаев. Ел ағасы ауылының 3 бірдей көшесін жарықтандырып берді. Самаладай жарық шамдар қазір елді мекеннің кешкі сәні мен салтанатын келістіріп тұр. Осы игісті қолға алып осын аяқтаған Қалибекке осы ауыл ақсақал ретінде өзімнің ағалық батамды беріп, бір-екі ауыз лебімді айтқым келеді. Көп білген білімді емес, білгенін халықтың игілігіне жұмсаған адам білімді дейді. Осы туған ауылыңа игілікті істерді жалғастыра бер дегім келеді. Рахмет. Көше бойына жағалай орнатылған жарық бағаналары ауылға тек сән ғана беріп тұрған жоқ. Жолаушыға жол көрсетіп, тұрғындардың түнгі уақыттағы қауіпсіздігіне де негіз болмақ. Жеке кәсіпкер жарықтандыру жұмысын өз қаражатына жасап берді. Оған 9 миллион теңгеден аса қаржысын жұмсаған. Халыққа кішкене болсын жасаған қуанышым туған жерді түлетудегі перзенттік парызым дейді. Енді бұл әр азаматтың өзінің азаматтық парызы болу керек деп ойлаймын мен. Туған жерге енді осы жердің топырағынан шықтық, осы жерде қызмет етіп жатырмыз, осы жерде. Сондықтан әр азамат осындай өзінің туған жеріне, туған еліне осындай бір кішкентай болса да көмегін жасаса, бізде Қазақстанда осындай азаматтар көп болсын деп айтамын. Атақонысын қымбатына балаған азаматтың халық қамышын жасаған жұмысы мұнымен бітпейді. Жомарт азамат енді ауылға мешіт салып, жол жұмысына да жәрдемдессем дейді. Қамшат Мұхамеджан, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Көксу ауданынан. Енді кезек жаһан жаңалықтар топтамасында әлемдегі соңғы оқиғалардан хабардар болыңыздар.
Францияда сары жилеттер қоғамдық қозғалысы өкілдерінің наразылық шеруі толастар емес. Қала көшелеріне 300 мыңға жоқ адам шығып, жергілікті билікке қарсылық білдіріп жатыр. Тұрғындар толқуына елдегі жанармай бағасының күрт өсуі себеп болған. Олар бірқатар көлік қозғалыс жолдарын жауып, көшелерді басып алған. Айта кетейік, Францияда соңғы жылда жанармай құны 10-15% көтеріліпті. Биліктегілер бағаларының өсуі әлі де жалғасатынын айтады. Италияның Кратония қаласына сұрапыл торнадо дауылы тұрды. Алапат құйын жолаушылар пойызын рельстен шығарып жіберген. Салдарынан екі адам жарақат алған. Абырой болғанда қаза тапқандар жоқ. Сондай ақ дауылдан тұрғын үйлер зағымданып, ағаштар құлаған. Қазір мамандар зардап шеккен аймақты қалпына келтіре бастады. Бұнымен қоса құйыннан келген шығын мөлшері есептеліп жатыр. Қытайда әлемдегі ең ұзын қыз өмір сүреді. 11 жастағы Чжан Сизюйудың бойы 208 сантиметр екен. Бәрінен ерекше жеткіншекке бойы өмір сүруге еш кедергі емес. Ол қазір 6-шы сыныпта оқиды. Болашақта жас өспірім баскетболшы болу дармандайды. Чжан Сизюйу Гиннестің рекордтар кітабына әлі енбеген. Онда әлем бойынша ең ұзын ару ретінде 12 жастағы британдық Софи Холлинс тіркеліп тұр. Оның бойы 188 сантиметр болған. Топтаманы ғалымдар ақпараттарымен дайындаған Елдана Сәрсенбаева, Әмина Құдайберген, Жетісу арнасы. Келесі жылы Илья Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университеті жанынан қайтадан колледж ашылады. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникация алаңында келген университет өкілдері мәлімдеді. Колледж директоры Марат Мәлтекбасовтың айтуынша, қазір мекеме Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің арнайы лицензиясын алды. Жаңа оқу орны келер жылы жұмысын бастап, білімгерлерді оқуға қабылдайды. Мұнда университеттегі мамандықтың барлығы оқытылмақ. Сонымен қатар колледж студенттеріне көп сатылы білім беру жүйесі қолданылады. Ал бұл жастардың заманға сай білім алуына мүмкіндік береді дейді оқу орны өкілдері. Көп сатылы білім жүйеде жұмысшы мамандықты алуға болады. Колледждің мамандығын, прикладной бакалаврдың мамандығын алуға болады. Сонымен қатар академиялық бакалавр дәрежесін алуға болады. Қазіргі таңда Жетісу мемлекеттік университетінде 21 мамандық бойынша магистратурамыз бар, 8 мамандық бойынша докторантура бар. Талдықорғанда допинг жедел іздестіру шарасы барысында есірткі сатумен айналысқан күдікті қолға түсті. Бұл туралы облыстық ішкі істер департаменті хабарлады. Арнайы операция кезінде 47 жастағы тұрғынның үйінен 125 грамм шамасында есірткі заты табылған. Ол кептірілген марихуананы сату мақсатында дайындаған екен. Сонымен қатар бір күнде тәртіп сақшылары есірткі заттарын заңсыз сақтаудың бірнеше дерегін анықтаған. Тағы Қаратал ауданының 50 жастағы тұрғынынан 2 келі 700 грамм болатын есірткі табылған. Қазіргі таңда күдіктілерге қатысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Алматы облысының дарынды балаларға арналған спорт мектеп-интернаты үздік мекеме деуге толық негіз бар. Бұған грек-рим күресі шеберлігінің жетістігі дәлел. Жетісулық балуандар биыл өткен Азия чемпионатында топ жарып, әлем біріншілігінде жүлдегер атанды. Қазір кезекті елшілік жарысқа дайындалып жатыр. Мерей Мәулетханов биыл Хорватияда өткен әлем біріншілігіне қола жүлдегер атанып, спорт шебері деген атақты қоса иеленді. Мұнымен қоса Азия чемпионатында екінші орыннан көрінді. Жуырда ғана Германияда жалауын желбіреткен халықаралық турнирде қарсылас шақ келтірген жоқ. Елге алтын медальмен оралды. Оның ендігі мақсаты олимпиада шыңын бағындыру. Әлем чемпионатынан кейін бір айдан кейін халықаралық турнир Германияға барып келдік. Онда Алматы облысынан екі бала барып чемпион болып қайттық. Мен Мәулетханов Мерей 60 килограммда 51 килограммда Құрбаев Исқар чемпион болып қайттық. Ол жақты оқу жаттығы жиынын өткіздік. Сосын жарыс болып, көбінесе неміс балуандармен шықтым. Және финалда ойында Латвия балуанымен шықтым. Мерей облыстық дарынды балаларға арналған спорт мектеп-интернатында оқиды. Бұл орталықта биыл Мерейден басқа тағы 4 балуан Азия біріншілігінде жүлдегер атанды. Келер жылы олардың қатары көбейе түсетіндігіне жаттықтырушылар сенімді. Бапкер Мұхамед Нұғмановтың айтуынша, ресми жарыстардан бөлек жас саңлақтарымыз республикалық және халықаралық жарыстарда жоғары нәтиже көрсеткен. Қазақстан құрама командасына 7 баламыз құрама командаға кіріп отыр. Иранда өткен 2004-2006 жылы Азия чемпионаты өтті, 2004-2006 жылы. Және ода Алихан Далабай Алихан 48-де жеңімпаз болды. Және Серікқазыұлы Абай 3-орын алды.
Мәулет Хамыр Мери 2-ші орын алды, Даниэл Мади 2-ші орын алды. Қазір балуандар қаңтар ақпан айында өтетін ел біріншілігіне қызу дайындалып жатыр. Елшілік жарыста топ жарып жатса, Азия және әлем чемпионатына жолдама алады. Жарқын Нұрланұлы, Қайрат Қастұранов, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.